Байден әкімшілігі Америка экономикасын құлдыратып жіберді. Енді билік бұлағаттығын жасыруға тырысып жатыр, деп жазады Такер Карлсон. Америкалық саяси шолушының айтуынша, Байден бар жоғы 1.5 жылдың ішінде ақышты әлсіретіп тастады. Енді Байден билігі бізде рецессия орнағанын мойындағысы келмейді. Шын мәнінде олар рецессия атауын демократия, нәсілшілдік және әйел сөзінің мағынасын бұрмалағандай өзгертіп жатыр. Бірақ қазіргі жағдайдың қандай екенін білу үшін бұл сөзді түсінудің де қажеті жоқ. Егер сіз осы елдің тұрғыны болсаңыз, бұл көрініске куә екеніңізді ескеріңіз. Өйткені биыл экономика құлдырап кетті, дейді ол. Нақты жалақы бұрын соңды болмаған төмен деңгейде, инфляцияда шарықтап, мұндайды көрмеген америкалықтардың үрейі ұшып отыр. Сондықтан қалай десеңіз де, бұл рецессияның белгісі, ал оның салдары қорқынышты, дейді Такер Карлсон. Билік ел экономикасын қалай тез күйретті? Мұның біз үшін салдары қандай болмақ? Осы сауал мазалаған шолушы көрермендері мен оқырмандарына соңғы 1.5 жылда өздерін әбден масқаралап, беделден жұрдай болған жалған сарапшыларды енді студиясына жолатпауға уәде беріпті. Маймыл шешегінің таралуын тоқтату қиындап барады, деп жазады Nature. Мысалы, ақшта дертті жұқтырғандардың саны апта сайын екесе көбейіп келеді. Германия мен Испанияда да ауырғандардың қатары қалың. Өткен демалыс күндері дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бүкіл әлемге таралып жатқан маймыл індеті қоғамдық денсаулық сақтау саласындағы халықаралық деңгейде қауіп тудыратын төтенше жағдайға айналғанын мәлімдеді. Бұл дұрыс қадам болды. Біз енді осы бастаманың арқасында бүкіл әлем назары осы вирусқа ауып, індеттің жаһандық деңгейде таралуын болдырмау үшін тиісті ресурстарды жұмылдырады, деп үміттенеміз, дейді сарапшы. Ғалымдардың айтуынша, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жариялаған бұл хабарландыру төтенше жағдайдың жоғары деңгейде екенін білдіреді. Сондықтан қауіпті вирустың таралуын болдырмауға тырысатын мемлекеттерге жасалған салмақты ескерту болмақ, деп үміттенеді. Қазір әлемнің барлық мемлекеті халықты жаппай тексеруге кірісуі керек. Яғни қанша адамның ауру жұқтырғаны неғұрлым көбірек анықталуы тиіс. Ауру белгісі анықталған сырқат жандардың кімдермен байланыста болғанын тексеріп, әрі оларды өзгелерден тезірек оқшаулау жұмыстары жүргізілгені жөн. Француздық Козер журналы Оттава университетінің әлеуметтану профессоры Робер Лерудың сұхбатын жариялапты. Ол батыстағы жоғары оқу орындарының жағдайы мәз еместігі туралы даулы кітаптың авторы. Ғалымның айтуынша, бүгінде жоғары оқу орындары идеологтардың қамалына айналған. Бүгінде объективті ғалым жойылып бара жатқан түрге айналды. Өйткені университетке білім іздеп келген талапкерлер мәдени және жыныстық ашылықтарға тап болады. Осылайша білімге деген құмарлықтың орны басқамен толығады. Біз ештеңеге сенбей бәрінен күмәнденатын күйге түстік, дейді Леру. Ол тәуелсіз бақылаушылардың осыған дейінгі жасаған бірнеше тұжырымына сүйеніп өз пікірін білдіріпті. Яғни Франциядағы және жалпы батыс елдеріндегі әлеуметтік ғылым саласында вокизм үстем құрған. Бұл ұғым ат төбеліндей аз топтың күш жинап көпшіліктен өз үлесін қайтарып алуға тырысқан агрессивті идеологияны білдіреді. Көпшіліктің көлеңкесінде қалған бұл шоғырдың өз идеологиясы бар. Олар енді өз идеяларын ғылыми шындық ретінде енгізуге тырысады. Бүгінде бұл құбылыс ғылымның бар екеніне күмән келтіреді. Канадада осыдан 30 мың жыл бұрын тіршілік еткен жүнді мамонттың қалдығы табылды. Мамонттың қалдығын канадалық Юконның аумағындағы Клондайк алтын кеніштерінде жұмыс істейтін кеншілердің бірі тауып алыпты. Мәңгі мұздан тұратын қабырғаға тап болған кенші айналасын бақылап тұрғанда кенеттен мұз боп қатқан жердің бір бөлшегі опырылып түседі. Жердегі сынаққа зер салған жігіт мұның тек топырақ еместігін байқапты. Мұқият қараған кезде жылтыраған сирағы қысқа әлдебір жануар қалдығы екеніне көз жеткізеді. Бұдан соң ол өз олжасын суретке түсіріп, Юкон үкіметінде жұмыс істейтін палеонтолог Грант Зазулыға жіберген. Жарты сағаттан кейін жүнді мамонт баласының фотосын көрген маман қуанышын жасыра алмапты. Бұл жануардың төлі өте әдемі. Әрі мұз дәуірінде мумияланған жануарлардың бүгінге дейін аман есен жеткен ғажайып түрі, дейді Зазулы. Енді Нунчонганы зерттеумен ғалымдар айналысады. Бірақ олар жануардың қалдығын қалай зерттейтінін ойластырып жатыр. Дегенмен олар мамонтты ғылыми үлгілерден әлде қайда құнды нәрсе ретінде қарастырып, ерекше құрметпен зерттейтіні анық.